Менің есім Манель, мен өздеріңізбен корпоративтік, КМФ, демеу қоры мен мозг бизнес инкубатор ынтымақтастығының нәтижесінде ұйымдастырылған Финбос курсында кездескеніме қуаныштымын. Спасибо. Мен бұл тренингті мынандай цитатамен бастағым келіп отыр. Қор жинау – батылдық, оны сақтау – даналық. Ал орнымен жұмсау – өнер. Бүгінгі тақырып бюджет. Бюджет сөзі норман сөзі. Аударғанда әмиян деген мағынан береді. Бюджет сөзіне біздің құлағымыз қанық. Шығармашылық адамдар бюджеттен өмір сүргісі келмейді. Ал бизнес иелері оған бағынады. Сондықтан үйдегі кіріс шығысты қатал бақылайтын осындай ата-аналар барлық шығын бюджеттен асып кетпеу керек деп ақыл айтады. Бюджет дегеніміз не? Бұл әрбір адамның жиған тергені. Жақсы, Балжан. Бұл белгілі бір кезеңге жоспарланған қаражат. Өте жақсы, рахмет, Полина. Менің түсінгенімде ол кіріспен шығыстан тұрады. Өте жақсы, балалар. Дима. Бұл салық төлеушілердің ақшасы, оған мемлекет мектептер мен аурухана салады. Бюджет белгілі бір кезеңде белгілі бір ақшаға есеп жүргізу және оны бөлу. Бюджетті нақты білу үшін мысал келтірейік. Мәселен, Дима, сенің өзіңнің жинаған 10,000 теңге ақшаң бар. Оны бір айға жеткізіп, ұстауың керек. Әуелі кіріс шығысты есептеп алайық. Мүмкін сен оны жұмыс істеп тапқан шығарсың. Мүмкін әжең бергенін шығар. Оған күнделікті ата-ананың жолымен тамағыңа берген ақшасын қос. Қазір барлығымыз Диманың бюджетін бірге жасаймыз. Сонда тақырыпты өте жақсы түсінесіздер. Сонымен 10,000 теңге қалай жиналады? Алдымен өзің тапқан 2,000 теңгені жазып қояйын. Сыйлыққа қанша алдың? 2,000 теңге. Тағы 2,000 теңге. Атаның күнделікті қажетіңе жұмса деп қанша ақша береді? 5,000 теңге. Тағы бұған 5,000 теңге қосып қояйын. Сонымен барлығы 10,000 теңге болды. Енді осы қаржыны шашпай, шығармай мақсатты жұмсау жолын қарастырайық. Ақшаның тура бір айға жеткізу қажеттігін ұмытпаймыз. Сонымен қайда, қалай жұмсаймыз. Өмір сүргенге жақсы. Қайырымдылыққа, қыдырғанға, данады қайырымдылықпен байланысқа келсем. Жолға. Я жолға, дұрыс айттыңдар. Кітап. Я кітапқа. Даму туралы деп жақсы айттыңдар. Бұл кітапқа. Тағы спорт жаттығуларына. Мәселен, Дима, сен спортпен айналысасың ғой. Тағы тіл үйрететін курстарды ұмытпайық. Ал қаржының қайда жұмсалатын алдын ала есептеп алайық. Бюджетіміз 10,000 теңге. Бірінші телефонға тариф бойынша қанша қоясыңдар? Тарифпен 2,000 теңгенің айналасында болады. Тарифтерім керемет екен. 1,600 теңге болса, жолға қанша кетеді? Балаларға 40 теңге, ересектерге 80 теңге. Міне, бюджетті білетіндеріңді байқадық. Сонымен бір айға жолға қанша ақша жұмсаймыз? Бір айға 1,000 теңге шамасында. 1,000 теңге жол ақысына. Ал кітапқа қанша? Кітапты онлайн сатып алсақ 4,000, ал арнайы дүкендерде бағасы 7,000 теңге. Кітапты күнде оқымайсыңдар ғой. Бір айда бір кітапты оқып бітесіңдер ма? Дима, сен айына 4 кітап оқимын дейсің ба? Онда жарайсың. Бір кітаптың бағасы қанша? Шамамен 2,500-3,000 теңге. Олай болса, сенің ақшаң түгелдей кітап алуға жұмсалып кетеді. Сондықтан біз онлайн оқимыз. Я жазылу арзанға шығады. Онда 1,000 теңгеге келістік, ал тіл үйрететін курстарға 4,000 теңге жазам. Сонымен барлығы қанша болды? Жеті мың алты жүз, сонымен біздің кірісіміз 10,000 теңге, шығыс 7,600, әлі де қалған 2,400 теңгеміз бар. Онымен не істейміз? Қалғанын жинауға болады. Балалар, жарайсыңдар.
Балалар, көп адамдар қалған ақшасын түгелдей жарап тастағысы келеді, ал болашағын ойлайтындар белгілі бір қаржы көздеріне құйып қор жинай бастайды. Сөйтіп табысын еселеуді көздейді. Міне осыған келіп бюджет шығады. Егер біз кіріс шығысымызды дұрыс есептеп, нақты жоспар құрсақ, үнемдеуге болады. Бірақ бәрі ойлағандай бола бермейді. Ақша жоспарлаған нәрсемізге жетпей қалады. Оған не себеп? Инфляция. Күтпеген шығындар. Дұрыс айтасыңдар, күтпеген жерден ақша жұмсауға тура келеді. Күнделікті ұсақ түйек жайттарға біраз ақша кетіп қалады. Мәселен, су аласың, көңіл күйім жоқ деп шоколад алып жейсің, немесе күтпеген жерден жеңілдікпен зат сатып аласың. Айта берсе көп. Осыдан барып, бюджет талаптары сақталмайды. Ондайды эмоциялық сатып алулар дейміз. Ол туралы келесі сабағымызда айтамыз. Сіздерде мынандай жағдай болды ма? Бюджетті құрып алып, оны сақтай алмаған кездеріңіз қаншалықты жиі орын алды? Менде осыған ұқсас жайттар жиі болып тұрады. Қолдағы бар ақшамды дұрыс жұмсай алмаймын. Сосын жеткізе алмай, қатты қиналам. Иә, Балжан. Енді есіме түсті. Өткен бір фестивальге бардым. Қолымда өзім жинаған 10,000 теңгем болды. Соның ары кетсе 5,000 теңгесін ғана жұмсаймын деп ойладым. Бірақ 7,000 теңгенің қалай кетіп қалғанын білмей қалдым. Саған өте мұқият болу керек. Біз алдағы сабақтарымызда дәл осы эмоциялық сатып алулар туралы қозғаймыз. Мен мысал ақшамның 70% жұмсап, қалғанын алып қалғым келеді. Тамақтан да үнемдеуге болады ғой. Дима, жарайсың, бұл тақырып курста бар. Үнемделген қаржыны қайда жұмсау тақырыбында сабақ өтеді. Инвестиция қалай жасалады, ақшаны қалай көбейтуге болады, осының бәрін айтамыз. Алайын, маған достарым қыдыруға белгілі көлемде қаржы берді делік. Бірақ мен ақшамды жоспарлаған нәрсеге емес, ойламаған ұсақ түйекке құртып тастаймын. Бұлда сатып алудың эмоционалық түрі не жатады? Көп отбасылар бюджет құрмайды. Өкінішке орай, біздің елімізде бұл процесс дамымай жатыр. Сондықтан бізге ерте бастан бюджет жасап үйренуді әдетке айландыру керек. Әрине, күнде ақшаны неге қайда жұмсағаныңды жазып, өзің есеп беру оңай шаруа емес. Бюджет жасайтындар, бюджет құрамайтын адамдарға қарағанда ақшаны 30%-ке аз жұмсайды. Шығынның теңестірілген жүйесі бар. Ол бойынша ақша алдын ала қайда жұмсалатыны есепке алынады. Оны кувшин әдісі немесе бэнта қорабы дейді. Басқа да даулары бар. Қалай айтсаңыздар да оның мағынасы өзгермейді, сол қалпында қала береді. Бұл жүйе бойынша жеке бюджеттегі қаражаттың, яғни ондағы табыстың 55% ең керек деген заттарға жұмсалуы тиіс. Ал қандай қажеттілік деп ойлайсыздар? Айтыңыздаршы. Баспана, киім кешек. Дима, дұрыс айтасың, жарайсың. Кірістің 10% инвестицияға жіберу керек. Бұл қосымша қаржы көзі болып есептеледі. Ал 10% сақтау қорына құйған дұрыс. Тағы 10% ойын сауыққа жұмсаймыз. Арасында демалып, сергіп алғанға артық етпей. 5% қайырымдылыққа немесе сыйлық алуға жоспарлаймыз. Енді қалған 10%-ымыз бар, оны міндетті түрде білім алуға бағыттаймыз. Енді мен сіздердің ой-пікірлеріңізді білгім келеді. Не себепті бюджетіміздің 10% білімге жұмсаймыз? Санасыз болмау үшін, кейін ауқатты тұру үшін. Егер жақсылап TikTok түсірсе, ақша жасауға болады. Бұл тұрақты табыс көзі емес қой, бір-екі ай ғана ақша табасың, ал одан кейін ше. Ол үшін көпшілікке ұнайтын контент жасай білуім керек, оның ең алдымен пайдалы болғаны жөн. Ал контентті толтыру үшін өзіңде білімді болуға тиіссің. Айбын, сен білім туралы жақсы айттың, жарайсың. Бюджеттің 10% ақыл ойды дамытуға арнаған жөн. Кейін сол алған білімің өзіңді асырайды. Оған жұмсаған қаржың бірнеше есе болып көбейеді. Успешный
Бай және табысты адамдар білім алудан жалықпайды. Ауқатты адамдар үшін табыс пен байлықтың кілті білімде. Олар сондықтан ізденуден жалықпайды. Мектеп пен жоғарғы оқу орындарынан сапалы білім алса, одан кейін білім алуын одан әрі жалғастырады. Құба-құп. Себебі ауқатты өмір сүру үшін оқу керек. Қазір заман жылдам өзгеріп жатыр. Сен қандай да бір жетістікке жетем десең, биікті бағындырам десең, үрдістен қалмауың тиіс. Яғни үнемі біліміңді толықтырып талпынасың. Сондықтан білімге жұмсалатын ақшаның қайыры бар. Сол себепті оған міндетті түрде ақша бөлінуі тиіс. Бюджетті тек қана адамдар мен отбасылар ғана жүргізбейді. Бюджетті мемлекеттер мен компаниялар да құрайды. Мемлекеттік бюджет дегеніміз сол елдің ең басты қаржылық құжаты. Онда мемлекеттің барлық кірісі туралы ақпарат болады. Оның басым бөлігі салықтан және басқа көздерден келген табыстан тұрады. Мемлекеттік бюджеттің кірісіне қарай шығысы да айтарлықтай ауқымды болады. Ол ақша өздеріңіз жақсы білесіздер, көбіне медицина, білім, құрылыс саласына жұмсалады. Мәселен, спорт нысандары, жолдар, осының бірі мемлекет есебінен салынады. Компаниялардың да міндетті түрде бюджеті болады. Басты құжат саналатындықтан қадағалауда ұстап, алдағы жылға жоспар құрып, оның орындалуына тікелей бақылап отырады. Мен сіздерге мынандай тапсырма берем. Үйде ата-аналарыңызбен бірге отырып, отбасылық жоспар құрып үйреніңіздер. Ең алдымен алдағы 3 айға қарап көріңіздер. Содан әрбір сабақта тақырыпқа қарай тест тапсыруды ұмытпаңыздар. Мұның сіздерге пайдасы зор. Талай нәрсеге қанық боласыздар. Осының бәрі сіздердің алған білімдеріңізді бекітуге мүмкіндік береді. Осымен біздің бірінші сабағымыз аяқталды. Келесі дәрісте кездескенше, сау болыңыздар.